Сәлеметсіздер ме достар, бізге жазылды және де бір ғана лайк демесін басып ұмытпаңыздар. Қор нарқында доллар 1,114 теңгеге қымбаттады. Доллардың теңге шаққандағы бағамы өсті деп хабарлайды Қазақпарат. Касси қор нарқындағы күндізгі сауда қорытындысы бойынша доллар бағамы 1,114 теңгеге көтеріледі. 1 ақш долларының орташа бағамы 469,18 теңге. Ұлттық банктің 20 желтоқсандағы ресми бағамы 1 долларға 468,124 теңге. Kurs.kz мәліметінше қазіргі Алматы қаласындағы Айша айырбастау пункттерінде долларды сатып алу бағамы 469,15 теңге, сатып алу бағамы 473 теңге екені анықталды. Ал Астана қаласындағы бойынша сату бағамы 469 теңгеден болса, сатып алу құны 472,15 теңге. Ресей рублі 6,16, 6,172 теңге аралығында саудаланып жатыр. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз.